Бәріңе сәлем достар, қалайсыздар? Достар, біздің бүгінгі тақырыбымыз әдеттегідей интернетте қалай ақша табуға болады, және осы туралы сіздерге барлығын үйрететін боламын. Экраннан алыстамаңыздар, назарларыңызды салып, мұқият тыңдаңыздар достар. Әрине біздің подписчиктер бәрін біледі, ал енді жаңадан келген адамдар түсінбеуі мүмкін. Қаяқта ақша, ол өтірік нәрсе ғой, не ертегі, қаяқта ал ақшаны іліп атсың құлаққа деген сияқты. Жоқ достар, жаңа көрермендерге айтатыным, достар, болады ақша табуға. Карантинде отырып үйде тек қана не керек? Әрине телефон болса, интернетің болса, және де бос уақытың болса болды. Өтініш жасағым келіп отыр достар, бізде көбісі подпискасыз көреді екен видеоны. Яғни подписаться етпейді, көре береді видеоны. Енді бұны дұрыстағым келеді, өйткені көп адам көреді, бірақ подписаться етпейді. Бұл маған бір ренжимін да сол үшін. Енді сонымен достар, маған көмектесіңіздер. Мен сіздерге 5 секунд беретін боламын. Тіркеулеріңізге ал кеттік. 1, 2, 3, үлгеріп қалыңыздар. 4, 5. Міне достар, рахмет. Тіркелмегендерге де рахмет. Бірақ тіркелгендерге енді Алла разы болсын, көп рахмет айтамын. Сонымен достар, соңына дейін көріңіздер, ал біз бастаймыз. Достар, біздің бірінші сайтымыз Rubcoin Pro деп аталады. Достар, менің ғана ссылкамнан кіріңіздер, өйткені бір-біріне ұқсайтын сайттар өте көп. Лохотронға жолып қалсаңыздар, әрине сіздер үшін обидно болады. Сондықтан да енді өздеріңізді сақтандырып, менің описаниямдағы ссылка арқылы өтіңіздер. Енді бұл сайт туралы айтатын болсақ, Rubcoin Pro система, которая платит вам деньги каждую секунду дейді, яғни секунд сайын сізге ақша төлейді. Бұл жерде статистиканы қараңыздар. Қолданушылар 130.364 адам. Достар, қараңыздар, 130.000 адам бұл жерде былайынша айтқанда ақша тауып жатыр. Егер бұл лохотрон болғанда 130.000 емес, қаяқта 100 адам ғана бір бұндай популярность алмас еді. Және де сағатына, бұл сағатына емес, бір күннің ішінде 144 адам уже не істеп жатыр, бұл жерге келіп қосылып жатыр. Және де қазір 64 адам онлайн дейді. Және де 2.584.120 рубль, рубль, теңге емес, рубль төленген. Яғни 2,5 миллион уже рубль төленіп тастаған. Қараңыздар достар, уже бір жыл болыпты жұмыс жасап жатқанына, және де көп екен әлі бұның 5 миллиондай, 5,5 миллиондай ақшасы бар бізге төлейтін. Сондықтан достар, бұл жерде барлығы жазылған, қалай бастау керек, не істейміз. Тіпті бұл жерде калькулятор бар екен, қараңыздар. Сіз 100 салсаңыз қанша аласыз деген сияқты. Мысалы 100 рубль салсаңыз сіз күніне 164 не аласыз деген сияқты. Бұл жерде көптеген сіздерге пайдалы ақпараттар бар. Енді мен сіздерге көрсетейін. Зарегистрироваться басамыз. Бұл жерде регистрация өте оңай, және де безопасно. Өйткені қараңыздар, бұл жерде ешқандай Google аккаунт емес, бұл жерде VK немесе Facebook. Яғни сіз бұл жерде VK-ңызды немесе страницаңызды, жаңағы Facebook страницаңызды жоғалтып алмаңыз парольдарыңызды, өйткені осы арқылы сіз кіресіз бұл жерге. Мысалы VK-ны басамыз. Не, өзі кіреді қазір. Не, VK-ны басамыз, болды, бізге уже кірді. Яғни ешқандай да бір қиындық жоқ. Сіздер де өзіңіздеріңіздің VK-ларыңызды сол жерге тіркейсіздер, сол арқылы сіздер бұл жерге кіресіздер. Бұл жерде барлығы оңай. Яғни сізде майнинг деген болады бұл жерде. Мына жерде, осының орнында, мына жерде 2 сағат деп жатыр ғой, міне таймер кетіп жатыр. Осы жерде майнинг бар. Осы жерде майнингті басасыздар, майнинг запущен деп шығады. Осылай 24 сағат сайын майнингті алай ауыстырып отырасыздар. Яғни 24 сағаттан кейін өзі тоқтап қалатын болады. Достар, сондықтан соған мән беріңіздер. Яғни сағат сайын, күн сайын кіріп отырсаңыздар, сіздерге ешқандай да қиындық болмайды деп ойлаймын. Бұл жерде қараңыздар, баш майнинг дейді. Монета бұл жерде сіз оны обменять етесіз рубльге. Яғни бұл жерде қараңыздар, 100 монетаң 1 рубль. Қазір обменять етейік міне. Яғни міне көтерілді, менің 7-де қанша болып жатыр? 17 болды уже. Енді біз бұл жерде ақша салуымызға болады. Мысалы, қараңыздар, увеличить скорость дегенді басамыз. Увеличить скорость деген басамыз, қараңыздар. Сіз егер қай жерде, бұл жерде 30 рубльден бастап төлеуге болады. Мысалы, ең минимальный сумма 30. Мысалы, сіз 30 рубль салсаңыз, сіздің скоростіңіз секундына 500 мынандай бұл көбейеді деген сөз. Яғни күніне 50 монетадан аласыз.
сіз біріңіз айтпақшы 100 рублің 100 монетаңыз 1 рубль, яғни жарты уже рубль табатпасыздар, яғни 30 рубль салсаңыздар. Ал енді 100 рубль салсаңыз ше қалай болады бұл? Бұл жерде 100 рубль салсаңыз уже 166 не аласыз, монет аласыз күніне. Бұл өте жақсы показатель деп ойлаймын. Және айтпақшы кірген кезде өзі сіздерге бастапқы суммаға өздері майнинг береді, яғни сіз ешқандай ақша салмасаңыз да өзі кете береді майнингіңіз. Енді сіздерге выплата шығарып көрсетейін. Барлығы түсінікті деп ойлаймын. Яғни достар, рупкоинда сіздер тіркелсеңіздер ғана болды, ешқандай қиындық жоқ. Тіркелесіздер, сіздерге өздері майнинг береді, майнинг запустить етесіз. Және де ақша салсаңыз өзіңізге жақсы, яғни 30 рублің бір 150 теңге ғой мысалы қарағанда, 180 теңге. Немесе 100 рубль салыңыз 500 теңгедей болады, почти 500-600 теңгедей. Соны саласыз, сіз секундына сонда сіз өзіңіздің ақшаңызды шығарып алуға болады. Бұл жерде қандай, яғни ақша саласыз, сізге көбейтіп береді. Бұл жерде барлығы оңай, ешқандай да алдау лохотрон емес, өйткені жаңа статистиканы көрдіңіздер, 130 мыңдай уже адам тіркелген, барлығы жақсы. Мен сіздерге қазір ақша шығарып көрсетемін. Бұл жерде қалай кивиге шығаруға болады, Payeer'ге, WebMoney, Яндекстенге, тағы да басқа көптеген мысалы Visa, MasterCard'тарға шығаруға болады. Енді бұлар енді российский немесе украинский карталар біздікіне шықпауы мүмкін. Енді 1 рубльден бастап шығарады екен, өте бұл жақсы, яғни 10 рубль жинап бермейсің, 100 рубль жинап бермейсің, 1 рубльден уже шығарыла береді барлығы. Достар, яғни мен Payeer'ге шығарам. Міне бұл жерге Payeer кошелегіңізді жазуыңыз керек. Сіздерде Payeer кошелек болмаса, Payeer кошелек ашып алуға кеңес беремін, себебі ол өте жақсы бір көмек беретін кошелектердің бірі, оңай, барлығы ешқандай да андай заморочкасыз ашылады да, қиындықсыз ашылады, ешқандай бір басқа мысалы нелер өте қиын ашылуы үшін, мысалы не керек, идентификация керек, мысалы неге кивиге, Яндекс.Теңгеге мысалы карта керек деген сияқты. Ал бұл сайт Карниде ешқандай да карта да басқа ештеңе керек емес, тек қана кіріп зарегистрироваться етсеңіз болды, регистрацияны өтсеңіз. Ал енді бұл қараңыздар, копировать етесіз мысалы мына аласыз да, мысалы менде осы тұрғанда қараңыздар, қарап алыңыздар, 61 рубль бар менде. 60 рубль бар. Енді осыны аламыз, неққа заказать етем қазір. Выплата менде 7 рубль, 7-17 бар. 7 қылып шығарам екенбіз. 7-17 қылып шығарып көрейікші. 7-17 мысалы. Значит, выведите кошелек дегенді басамыз. Осы жерге, міне. Осы жерге мынаны басамыз. Көрдіңіздер ғой, жаңағы шығаратын ақша осы жерде. Payeer кошелектен скопировать етіп, осы жерге келіп вставить етеміз, болды. Заказать выплату. Не выплачено. Яғни ақша төленді деген сөз. Менде 0 балансымда. Қазір барып тексеретін боламыз. Міне ешқандай не жоқ. Барлығы 0. Енді мен сіздерге барып көрсетейін. Payeer'ға барып. Төленді ма, төленген жоқ па, алдау ма, алдау емес па көретін боламыз. Міне, шынымен төледі, достар. Историяға барайық. 7-10 выплачено. Статус выплачено. Көрдіңіздер, достар, жаңа ғана төленіп отыр. Уақытын қарасаңыздар болады. Сағат 9-дан 48 кетіп жатыр. 9-дан 49 кетіп жатыр. Енді жаңа ғана келіп тұрғасың ғой. 10 октябрь ма бүгін? Я 10 октябрь. 10 октябрь. Жаңа ғана төленіп тұр. Жаңа қараңыздар ғой, баста 61 болып береді, осыранда 68 болды. Яғни шынымен де төлейді екен. Шынымен төлейді екен, достар. Ешқандай да не жоқ. Көрдіңіздер ғой, ешқандай не жоқ, андай бір замедление деген болады ғой, онда ештеңе жоқ. Бірден моментально төлеп тастады. Достар, бұл жерде көрдіңіздер ғой, последний выплата, мысалы менің немде келіп тұрген, түсіп тұрген. Басқа да адамдар уже алған ақшалары бар. Көрдіңіздер ғой, барлығы толық, барлығы шықты, барлығы окей дейді ғой. Сондықтан достар, ешқандай да қорқу, андай бір сенімсіздік болмасын. Көздеріңізше мен сіздерге шығарып бердім. Енді сенімдірек болады деп ойлаймын. Достар, егер канал ұнаса, лайк басыңыздар, подписка аямаңыздар, және де колокольчик басыңыздар. Себебі
видеолар қызықты шығатын болады, соларды жіберіп аласыздар. Колокольчик бассаңыздар, әрине жібермейсіздер. Сонымен достар, барлығы түсінікті болса, түсінікті болмаған болса, егер комментарийға жазыңыздар, мен сіздерге жауап беретін боламын. Ал енді достар, келесі кездескенше мен сіздермен қоштаспаймын әрине. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.